Ой, достар, сәлем, сәлем, қалайсыңдар? А мен әлі ана жақта ыдыс аяқ жуып жатырмын. Біздің үйде ыдыс аяқ жуатын адам жоқ, сонымен өзім жуып жатырмын. Мына тірлік деген бар ғой, вообще бітпейді. Не істерімді білмеймін мен бар ғой. Аялаға айтсам, ол кішкентай әлі, ол жуа алмайды ыдыс аяқты. Енді білмеймін, ойланып отырмын, достар, не істесем болады? Сендер маған ой тастап жаза кетіңдерші, аха. Қазір мен ыдыс аяғымды жуып тастайын, сосын барып телефон шұқылап көрермін, может, бір анандай ішінде варианттар табылып қалар, иә. Міне, мен осылай ыдыс аяқ жуып жатырмын, көріңдер мен ыдыс жуғанымды енді. Так, мынау не дейді? О, мынау қызық емес. Мынаны көріп қойғанмын мен. Мынау қызық емес. Мәссаған, мынаны қараңдар, достар. Мына жерде ше, мынаны қараңдар, робот сатылады дейді. Робот сатылады дейді. Сіздің орныңызға ыдыс аяқ жуып береді дейді, тамақ істейді, ана бала қарайды дейді, ойыншық жинайды дейді, сосын су әкеліп береді дейді. Мынандай роботың болса, достар, вообще арманың жоқ қой, иә? Еще бағасы да қолжетімді, 10 ақ мың теңге дейді. Не істейін, а? Алайын ба, алмайын ба? Е, бірақ ала салайыншы, иә? Зато анау роботты жұмсақ қойып, рахаттанып бүйтіп жатпайын ба, иә? Қазір мен звондап көрейін. Алло, саламатсыздар ма? Иә, робот сатылады депсіздер ғой. Аха, 10 мың теңге деп тұр. Жаңа робот па? Бұзылмаған ғой, иә? Ешқандай техникалық ақауы, ештеңке болмай ма? А, болды онда. Аха, адресті жазып аласаңызшы, маған бір робот. Иә, иә, біреу жетеді. Болды, аха, жақсы, сау болыңыз. Достар, қазір робот келетін болды маған. А, уже келді ма, достар? Достар, өлә, робот келді. Робот деген ауыр болады екен ғой, мынаны қараңдар, мынандай болады екен робот деген. Мә, мына роботты ше есікке әкеліп тастаған ғой. Ары қарай өзім көтеріп келе жатырмын. Қазір қойып алайын. Кішкентай дегенің болмаса, мына роботтың салмағы бар екен әжептәуір. Ойбай, ойбай, достар, мынаны қараңдар. Мына робот кішкентай ғой. Мынаны қараңдар, менің қасымда мынандай кішкентай робот болады екен. Мынау не істей алады екен, а? Көреміз ба? Бәріміз бірге көрейік, иә? Қалай қосылады екен, қазір көрейік. Мә, достар, мына роботты қараңдар. Прям адам сияқты ғой, мынаны қараңдаршы. Мә, кәдімгідей қолы бар, кәдімгідей шаштары бар екен, құлағы, бәрі бар екен ғой мынаның. Блин, мына қосатын жері қаяқта екен, достар? Желкесінде ма? Жоқ. Кітабын да оқымаппын ғой. Қолында ма екен? Ей, қаяқта? Кеудесінде жоқ. Ойла, мынаны қараңдар, достар, міне, қолында бар екен қосатын жер. Значит, мынаны жасылды бассам, явно қосылады, қызылды бассам, өшеді. Ал, бісміллә деп қосып көрейін мен. Пип. Ойбай, достар, қосылды мынау. Сен робот? Сен қосылдың ба? Мен роботпын. Сен роботсың ба? Иә. Сенің атың бар ма, робот? Сен атың кім? Аяла. Сен Аяла деген роботсың ба? Е, сен өзің кішкентайсың ғой, сен не нәрсе істей аласың өзі? Ыдыс жуа аласың ба? Иә. А, не, тамақ істей аласың ба? Иә. Ойыншық жинай аласың ба? Иә. Мә, сен онда менің бүкіл жұмысымды істей алады екенсің ғой, иә? Онда қарап көреміз ба, қалай істейтініңді сенің? Көрсетесің ба маған? Бірдеңе кнопка, бірдеңе басуым керек па? А, міне, мына жақта, достар, кнопкалар тұр екен. Қазір біреуін бассам, значит, бұл ыдыс аяқ жуады, анандай тірліктерді істейтін болады, иә? Маған бірінші қазір ыдыс аяқ жуу керек. Тық. Ыдыс аяқ жуамыз ба? Кеттік ал. Ал, мына робот қазір ыдыс аяқ жуады. Достар, мына қараңдар, жүрісінің өзі қандай. Ойбай, күшті жүреді ғой мына робот, достар. Мына қараңдар. Ыдыс аяққа келе жатыр. Кел, робот. Өлә, ана роботтың ше, бірақ, достар, мына ыдыс аяққа несі, бойы жетпейді ғой. Стол қойып берейін ба, робот, астыңа? А? Стол қойып берейін, иә? Сосын жуаяды, наверное. Достар, міне, бойы жетпейтін болғаннан мен стол қойып бердім мына жерге ше. Қазір бүйтіп жеңін түріп қояйын, чтоб мына робот жеңін соғып алмасын. Бұзылып қап тағы да. Ақшамды қайтармай қойып жүрер тағы да компаниясы. Иә? Ал, робот, қалай ыдыс жуасың, көрсетіп жіберші. Ойбай, достар, мынаны қараңдар. Суды ағыза алады екен. Мәссаған, мынаны қараңдар, кәдімгідей мына робот ыдыс жуады екен ғой. Ё-моё, достар, сіздерге де осындай робот керек па? Алып алыңдар, мына робот өте күшті екен. Аха. Ой, молодец, и робот. Зарядкасы отырмаса, достар, мына роботты күшті жұмсап алуға болады екен. Болды, робот, қалған ыдысты өзім жуып алам. Сен ана ойыншықтарды жинай аласың ба? Иә. Жинай алсаң, онда жүрші, ана ойыншықтарды жинап берші маған. Аха, мен шаршап тұр ем, сол ойыншықтарды жинайтын адам болмай тұр менде. Сен түсе алмайсың, иә? Өзің түсірейін ба? Түсе аласың ба? Анандай секіріп түсе алмайсың ба? А, түсе алмайды екен. Қазір, тоқтаңдар, достар, мына роботты, ойбай, өп, өзі күшті жүреді екен. Ал, мына кнопкаңды басайын, жүр, ойыншық жинап берші сен. Ойбай, достар, мынаны қарасаңдаршы, еще бала да қарайтын шығар мына робот жүрсін. Қараңдар, мәссаған. Оу, мына жақта Батыр да жылап жатыр. Бала да қаратып аламыз ау. Мына ойыншықтарды жинап берші, робот. Не жинап береді екен, қалай жинайды екен? Достар, мынаны қараңдар, мәссаған. Ә, мына робот күшті қимылдайды екен ғой, әне. Аха, ойбай, достар, мынаны қараңдар, робот жинайын деп жатыр. Бұл да жылап, мәнісі болмай жатыр. Достар, мынаны қараңдар, күшті жинайды екен мына робот үйді. Осындай робот керек па сендерге, а, достар? Робот, сен зарядкаң отырмай ма? А, жылдам отырып қалмай ма? Жылдам отырмайтын сияқты, иә? Давай, давай, істей бер. Мә, Батыр, анан қара, біздің үйде робот жүр, көрдің ба? А, ана роботты көрдің ба? Қорықпайсың ба сен анандай роботтан? Анан қара, бәрін жинап жүр, ойыншықтарды салып жатыр, анан қара. Біз мына роботқа қарап отырып бар ғой ше, жүрісі де қызық екен, еще андай сүйкімді жүреді ғой ше. Ойыншықтардың бәрін мына жақта күшті жинап жатыр, иә, балам? Күшті болды ғой бізге, мынандай рахат болды ғой мынандай робот келіп. А, енді не істетсек екен, а, балам? Не істетеміз? Мына ойыншықтардың бәрін жинап бітсек қазір. Не істетсек екен, а? Че-то су ішкім келіп кетті. Су алдырамыз ау деймін, иә, балам? Достар, мына робот тұрсын, қараңдар. Мынау бітті меніңше жинап. А, не ғой, робот, мен шөлдеп кеттім, маған су әкеліп берші. Мә, достар, мынаны қараңдар, ё-моё, мына робот кетіп бара жатыр кәдімгідей ше, маған суға кетіп бара жатыр. Өлә, ана одеялдарды жинамай кетті ғой, балам, мына робот. Мейлі, зато қазір су әкеліп береді, аха. Мә, достар, мынаны қараңдар, робот су алып келе жатыр. Ой, рахат ай, қане, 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 ой, ішіп алайын. Ә, достар, күшті су алып келді. Мінекей, робот, мынаны ала сал. Мына ала сал, ала сал, ала сал. Өй, өлә, достар. Мынау не болды? Мына жаққа тамып кетті ма? А? Қане? Өлә, ана роботтың қолына кәдімгідей су құйылып кетті ғой, е. Достар, мынау істемей қалды ма? Ей, робот. Мынаны қараңдар, достар, ё-моё, су ағып жатыр мына жерде. Кнопкасы мына жақта істемей қалды. Өлә, масқара, енді не істейміз мына робот, ай? Мә, мынаны қараңдар, достар, кнопкалардың ешқайсысы істемейді. Ей, робот, істеп тұрсың ба? А? Істеп тұрсың ба? Қашыңдар. А? Қашыңдар. Қашыңдар? Не, істемей қалдың ба, не сен? А? Иә. Істемей қалдың ба сен? Өлә, біз қашамыз, қуалайын деп жатсың ба сен? Өлә, достар, мынаны қараңдар. Мына робот біздің артымыздан қуалап жүр. Көмектесіңдерші бізге, достар, мама. Мына робот не істейміз, е? Достар, мына роботтың зарядкасы қашан өшеді? Біз Батыр екеуміз былай, жаным, о, біз Батыр екеуміз былай қашып жатырмыз, достар. Мына роботты не істейміз, достар? Кнопкасын басамыз ба? Че-то істемей жатыр кнопкасы. Не істесек болады екен? Ә, достар, не істейміз, а? Или мынаған не беріпші, команда беріпші, айнал деп, бір жерді айналдырып, зарядкасын отырғызамыз ау деймін, иә, достар. Робот, тоқта. Тоқта, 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 сен айнал. Орныңда тұрып ап, айнал. Айнал, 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 көп айнал орнында тұрып ап. Ух, достар, мә, айналып жатыр. Хорошо, что бір істейтін кнопкалар қалған сияқты, иә, Батыр? Айналып жатыр, айналып жатыр. Ән, зарядкасы де че-то аз-ақ қалған сияқты, достар. Осымен зарядкасы бітетін сияқты. Уф, достар, дұрыс болды ғой. Мә, мынаны қараңдар, мына роботтың зарядкасы отырды, достар. Еще ше, бұл анандай тұрып қалмайды екен, бұл кәдімгідей құлап қалады екен. Құрсын, мына робот. Тоқта, Батыр, сен жабыспай тоқтай қоя тұр. Иә, мынаны қара. Иә, мынаны қара, мынаны. Жаңағы қолы қаяқта мынаның? Мынаның қолындағы нені өшіре салайық, кнопканы. Уф, өшірдік, достар. Батыр, көрдің бе, мына роботтың кнопкасын өшірдік, достар. Мә, мынаны қараңдар, мына роботты айналдырып қойдық, зарядкасы отырып қалды ғой. Еще жаңа көрдіңдер ғой, иә, андай су тиіп кетіп еді қосылатын жағына ше, істемей қалды мынандай робот. Достар, короче, бар ғой ше, лучше робот алмай ақ қойыңдар, өздерің ақ істей беріңдер. Еще бізге андай арзан робот келді ма, бір бәле болды ғой деймін. Мынау че то еще бізді қуалады бұл, достар. Сондықтан бар ғой, робот алмай ақ қойыңдар. Иә, Батыр, өзіміз істей береміз. Аяла бар, мен бар, бәріміз өзіміз істей беретін болдық, шаршамаймыз біз енді. Достар, короче, бар ғой ше, енді роботта сендерде бар болса, жазып кетіңдер, иә, комментарийға, робот алдық, көрдік деп ше. Жоқ болса, алғыларың келе ма, сонда жазып кетіңдер, мақұл ма? Сосын обязательно тіркеліп кетіңдер, сосын анда колокольчик бар ғой, соны баса кетіңдер. Аха, сосын біздің каналымызды жоғалтып алмайсыңдар, ар жағындағы біздің неше түрлі қызықты видеоларымызды көретін боласыңдар. Короче, достар, все, біздің роботымыз мынау шаршады. Мен қазір бұны жөндеуге тырысып көрем, зарядкеге қосып қоямын. Мүмкін, істесе, істеді, істемесе, енді істемей қалады. Все, достар, давайте, пока.